Энерготиімділік бүгінгі таңда әлемдік экономиканың трендіне айналды. Халықаралық энергетика агенттіктерінің болжамынша көп замай әлемнің жалпы ішкі өніміндегі энергосиымдылықтың үлесі 30%-ке азаяды. Тың жаһандық үрдіске дүниежүзінің оның қорын үнемдеу және баламалы қуат көздеріне көшуге қатысты шаралары өз септігін тигізбек. Дамыған елдердің осыған ұмтылған көшінен Қазақстан да қалыс қалмай келеді. Бұл жөнінде 20 мемлекеттің сала мамандары бас қосқан форумда айтылды. Жалпы ішкі өнімнің энергия сиымдылығын 2008 жылға деңгейімен салыстырғанда 2030 жылға дейін 30%-ға, 2050 жылға қарай 2 есеге төмендету міндеті қойылды. 1,5 мыңнан астам энергия аудитін жүргізді. Энергия үнемдеу және энергия тиімділігін арттыру жөніндегі іс-шаралар жоспарын жүзеге асыруға шамамен 300 миллиард теңгені инвестиция тартылды. Іске асыру нәтижесінде 78 миллиард теңге үнемделді. Бұл еліміздің дамыған 30 елдің қатарына енуі үшін жасалған қарымды қадамның бірі саналады. Белгілі болғандай, қуат қорының жартысына жуығы энергетика саласына жұмсалады екен. Өзгесін елдегі өндіріс ошақтары мен тау-кен кешендеріндегі ірі кәсіпорындар тұтынады. Бүгінгі таңда олардың дені жаңартылған энергия көздерін пайдалануға көшіп жатыр. Ендігі мақсат қазақстандықтарды оны тиімді кәдеге жарата білуге үйрету. На сегодняшний день все равно мы в 2 раза превышаем мировые показатели. Қазіргі уақытта біз әлі де әлемдік көрсеткіштерден 2 есе асып тұрмыз. Неліктен? Өйткені біз энергияны көп жұмсайтын елдердің біріміз. Біз жастайынан жылу мен энергияны үнемдеуге дағдылануымыз керек. Қоғамда энергия тиімділік мәдениетін қалыптастыру қажет. Бұны өндірістік кәсіпорындардан бастап бюджеттік ұйымдар мен халыққа түсіндіру керек. Үкіметтік ұйымдар ғана емес, әрбір азамат осыны қаперінде ұстаса ғана бұл шаралардың тиімділігі болады. Каждый житель нашей республики. Тогда мы получим такой хороший эффект. Осыған бағытталған игі шаралар кешенінің шарапаты бүгіннен байқалуда, дейді мамандар. Мәселен, Дүниежүзілік банкпен бірлесе қолға алынған Қазақстандағы энергия тиімділікті арттыру жобасының аясында әлеуметтік маңызы бар 83 нысан қайта жаңғыртылды. Нәтижесінде қуат көзі 40%-ке аз жұмсалды. Сондай-ақ, ел көлемінде энергия үнемдеуіш технологиялар жаппай ендіріліп жатыр. Осыған қатысты жол картасы әзірленді. Бұның арқасында қуат көзін тұтынудың көрсеткіштері жақсарып, энергия тиімділік саясаты оң жолға түсті.